алғаш мектеп табалдырығын аттаған менің кішкентай бүлдіршіндерім міне алғашқы аттестаттарын алып, кейбіреулері оқу орнына қадам басып жатыр, басайын деп жатыр ғой, Құдай қаласа. Ал аттестаттарың құтты болсын балалар, енді ауыздан ғой, бірақ дайын тұр бәрі. Бүгін басын көріп қуанып қалдым. Жаман емес балалар, шүкір, мақтанып та, сендермен мақтанып та айта аламын. Жалпы білімді класс деп бәрі мақтайды. Енді өзімнің оқыған сыныбының ішінде оқығаным, алдында класстарын бітіріп кетті, оларда мектеп бойынша ең үздік класс болды. Одан кейін сендер 9-шы сыныпта үздік жақсы аяқтап жатсыңдар. Одан кейін 5-ші сыныбында өте үздік. Сендерге кіріп шыққан мұғалімдердің бәрі 5-ші сыныптан алғаннан бастап біз демалып шығамыз апай сіздің классыңызға, Зухра сенің классыңа демалып шығам. Осы балаларды қалай білімді қылып оқытасың, қалай білімді қылып тәрбиелейсіз дейтін еді. Сол не жаман атақты шығармай, жақсы бітіріп шығып жатсыңдар. Кеше соңғы шамалы бір нелер нюанстар болмаса, қалғанның бәрі жақсы. Негізі ондайда болып тұру керек, негізі. Дұрыс баланы шамалы еркіне жіберу керек. Ал енді биыл алғашқы қадамдарын мектеп бітіру құтты болсын. Біреулеріне айтып отырмын ғой, мектеп бітіру кеші ең жалғасатын бір сыныпта. Сендерді осындай кезінде маған ата-аналарға айтатынмын. Осындай ұлдарды, қыздарды күтіп берген сіздерге рахмет деп. Міне осы ата-аналардың өзінде сендерді бастаушыда оқытсам, одан кейін тағы да сендердің қарындастарыңды, сіңлілеріңді оқыттым. Олар қазір 5-ші сыныпты бітіріп жатыр. Ал енді одан кейін тағы биыл 1-ші классымда тағы маған келіп жатқандар бар. Осы ата-аналардың ішінде. Сонда бұл ата-аналардың бәрі тройной ата-ана менде. Сіздерге өте көп рахмет. Балдарыңызды өстіп сеніп бергендеріңізге. Шынымен де үйде отырсам да, отпускіде болсам да, осы балдар не істеп жатыр екен, не болды екен. 9 бітіргенде бір жиналатыны бар еді, өзіме тұрсам, кеше Айман звондайды, Айман айтқасын келдім, бірақ негізі келгім келмеген. Ата-аналардан хабар болған жоқ деп. Сосын енді Айманда бұл балалардың екінші анасы ғой, дедім да, қой келейін деп шештім. Құрметтеріңе де, маған тапсырып еді апай дегесін, қайта жолға шығып кетпегенді, жолға кетуім керек еді бүгін. Сол осы сіздердің көңілдеріңіз үшін, балалардың көңілдері үшін қалдым. Құтты болсын.